Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен бірге Фатима каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз бір жасағаннан ақ көтеріліп, арасы пісіп, дәмді болып шығатын кексті сіздермен бірге үй жағдайында жасайтын боламыз. Ең алдымен бізге керегі жұмыртқа, шекер, сүт, сұйық май, какао ұнтағы, ұн және де қопсытқыш. Ал ендеше қамырымызды жасап бастайық. Ең алдымен ыдысымызға 3 жұмыртқамызды әкеп саламыз. Сосын 220 грамм шекерімізді салып, жұмыртқамыз 2-3 есеге көтерілгенге дейін миксердің көмегімен миксерлайтын боламыз. Бұл жерде миксерді тоқтатпай, миксердің бірінші скоростында шамамен 3-4 минутта миксерлайтын боламыз. Мінекей біздің жұмыртқамыз осылай ағару қажет. Сосын 100 грамм сұйық май қосамыз. Бұл жерде сұйық майдың орнына ерітілген сары май қоссаңыздар болады. Және де 200 грамм сүт қосамыз. Сүттің орнына айран немесе қаймақ қоссаңыздар да болады. Осылай венчиктің көмегімен төменнен жоғарыға қарай араластырамыз. Осы кекстің толық құрамы видеоның астындағы описанияда жазылып тұрады. Келесі кезекте ұнның кезегі. Ұнды мен 2 бөлікке бөліп барып қостым. Ұнның бір бөлігін електен өткізіп болған соң, енді какао ұнтағын қосамыз. Бұл жерде мен 50 грамм какао ұнтағын қостым. Және де 18 грамм қопсытқыш қосамыз. Менде осындай бір пакеттің ішінде 18 грамм болады. Осы 18 грамм қопсытқыштың бәрін қосамыз. Айтпақшы достар, осы кекстің қамырына мен барлығы 250 грамм ұн қостым. Ұнның осылай бір жартысын қосып алып, сосын венчиктің көмегімен араластырамыз. Бұл жерде қамырларымызды венчиктің көмегімен төменнен жоғарыға қарай асықпай әдемілеп тұрып араластыруымыз керек. Сосын ұнның қалған жартысын қосамыз. Достар, ұнды міндетті түрде електен өткізіңіздер. Ұнның арасында қоқыс болуы мүмкін. Сол үшін де ұнды електен өткізіп отырыңыздар. Және де достар, бұл жерде осы қамырға менде барлығы 250 грамм ұн кетті. Сіздер өздеріңіздің қамырларыңызға қарай қосыңыздар. Егер қамырларыңызда түйіршіктер болатын болса, онда миксердің көмегімен бір керкі болғанша араластырып алсаңыздар болады. Бұл жерде миксердің көмегімен көп уақыт бойы араластырудың қажеті жоқ. Шамамен жарты секундтай араластырсаңыздар жеткілікті. Мінекей біздің кексіміздің қамыры дайын болды. Осындай орташа сұйықтықтағы бір келкі әдемі қамыр шығуы қажет. Енді кекстеріміздің формасын дайындайық. Осындай формаға арнайы кекс пісіретін қағаздарын саламыз. Сосын достар, осы кезде пештеріңізді 180 градусқа қыздырып қойыңыздар. Қыздырып болған соң, әр кекстің формасына 1,5 ас қасықтан қамырымызды құйып шығамыз. Айтпақшы достар, сіздер осы кекстің қамырына арасына жаңғақ, мейіз немесе шоколад қоссаңыздар болады. Ол өз қалауларыңызда. Достар, сіздер менің осы видеомды қай қаладан немесе қай елден көріп жатырсыздар? Комментарияға жазып қалдырыңыздар. Енді осындай противеннің үстіне кекстарымызды қойып шығамыз. Арасын ашық қылып, сосын қызып тұрған пеште 180 градуста 20 мен 25 минут арасында пісіреміз. Кекстің піскенін өздеріңіздің пештеріңізге қараңыздар. Мінекей, бұл жерде менің кекстарым 21 минуттың ішінде пісіп шықты. Осылай таяқшаларыңыз құрғақ болып шығатын болса, кекстарыңыз пісті деген сөз. Мына шетте кекстің екінші партиясын осылай пісіріп жатырмын. Бұл кекста ровно 21 минуттың ішінде пісіп шықты. Сонда достар, осы бір қамырдан менде барлығы 20 штук кекс шықты. Қарасаңыздаршы, біздің кекстарымыз осылай әдемі болып көтеріліп, керемет болып шыққан. Осы кексті кішкене суытып, сосын дәмін татып көре берсеңіздер болады.
Бұл кексті жасау өте оңай, көп уақыттарыңызды алмайды және де көп ингредиенттер кетпейді. Қараңыздар, осындай әдемі бұл кекстарыңыз шығады. Сіздер де осы кексті менің рецептіммен жасап, қалай шыққанын комментарияға жазып қалдырыңыздар. Енді сіздерге кексті осылай ортасын бөліп көрсетейін. Қараңыздар, кексіміз қағазына жабыспай оңай алынып жатыр. Осылай әдемі болып көтеріліп пісіп шыққан. Бұл кекстардың арасы пісіп және де жұмсақ болып шыққан, өте тәтті дәмді болып шықты. Осы кексті міндетті түрде шаймен немесе кофемен бірге ішіңіздер. Осы кексті жасап жақындарыңызды қуантыңыздар. Сіздермен болған Фатима. Каналыма тіркеліп лайк басып комментария жазуды ұмытпаңыздар.